Сот жүйесінде қолданылып жүрген медиация тәсілі енді мектептерге де енгізіледі. Алғаш рет Шымкент қаласында бастау алған мектеп медиациясы жобасы ағымдағы жылы қала мектептеріне іске асыру жоспарлануда. Бүгін аталмыш жоба аясында қала аумағындағы мектептердегі психолог мамандарға бір күндік семинар-тренинг ұйымдастырылды. Онда кәсіби медиаторлар түрлі тақырыптар бойынша араздасқан қос тарап өкілдерін татуластыру негіздерін таныстырды. Медиация желісі негізінен жеке немесе заңды тұлғаның қатысуымен еңбек қатынасы, отбасылық және өзге де құқықтық негіздегі орын алатын кикілжіңдерді шешуде қолданылады. Бұл әдіс туралы арнайы заң қабылданып, 2011 жылдан бері еліміздегі сот жүйесінде жұмыс істеп келеді. Қазақстан Халықтар Ассамблеясының 24-ші сессиясында осы медиация желісін дамыту ассамблеяның жаңа бағыттары ретінде қабылданған болатын. Осыған орай Шымкент қалалық Қазақстан Ассамблеясы алғаш рет қаладағы мектептерде мектеп медиация жобасын іске асыру жұмыстарын бастады. Қоғамда әртүрлі жағдайлар болып жатады. Оның ішінде мектептің ішінде жаңағы кикілжің оқиғалар болып жатады. Бұның барлығын біз жаңағы кейбір кезеңдерде мына өртті болғаннан кейін сөндіру сияқты емес, біз оның бәрін алдын алуымыз керек деп санаймыз. Осы жағдайлардың кикілжің оқиғалардың барлығы болмау үшін мектеп медиаторлары қажет деп санаймыз. Сондықтан да осы мектептегі жаңағы елдің болашағы жастардың жаңағы ел болашағы үшін ертеңгі жаңағы креативті болашағы зор азамат болып өсу үшін осы медиаторлар жақсылап жұмыс жасайды деп санаймыз. Мектеп медиаторлары жақсылап жұмыс жасаса, нәтиже дұрыс болады деп ойлаймыз. Өйткені мына тәрбие талбесіктен басталады. Жаңағы балабақшада, мектептерде біз дұрыс тәрбие беретін болсақ, болашағы зор азаматтар өсіп шығады деп біз сенеміз соған. Арнайы ұйымдастырылған семинар-тренингке қаладағы білім беретін мекемелерден 130-ға жуық қызметкер қатысты. Онда отбасылық медиация, медиация жастар арасындағы толеранттылықты тәрбиелеудің факторысында тақырыптар талқыланды. Кәсіби медиаторлар медиация терминін шығу тегінен бастап, оның тиімділігі және өзіндік тәжірибелерімен бөлісті. Бұл медиация не үшін қажет мектептерге? Ол ең алдымен бәрінде бір сұрақ туындайды, мектептерде психологтар жұмыс жасап жатыр дегенде. Дегенмен қандай да бір дауды реттеуде бейтарап тұлғаның қатысуы, сол реттеуге көмек беруі ол тиімді болып жүзеге асып жатыр. Бүгінде тәжірибеде көрсеткендей, кәсіби медиаторлардың қатысуында бүгінде дауды реттеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Сондай-ақ алдағы уақытта біз мектептерде медиация кабинеттерін ашу жоспарлап отырмыз. Оның да өзінің бағыт-бағдары, жүйесі осы бүгінгі қатысып отқан, семинарға қатысып отқан мұғалімдермен арқылы жасалады. Бұл семинар-тренингке тек қана мұғалімдерден бөлек психологтар да қатысып жатыр. Нұржан Әбдіманов, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.